Ыбырай Алтынсариннің Атымтай Жомарт туралы оқиғасы. Бір күні бір бай кісі өмір сүріпті. Ол өте бай бола тұра кедейдің күнін кешіпті және де басқаларға көмектескен екен. Сол кезде жолдан өтіп бара жатқан кезде оның досы сұрапты: "Сіз неғылып бай бола тұра кедей сияқты жүрсіз? Неғып сіз өз наныңызды өзіңіз жемейсіз?" депті. Сол кезде Атымтай Жомарт былай жауап беріпті: "Егер де менде бар затты ешкіммен бөліспесем, мен күнәлі болып қаламын деп қорқамын" депті. Ал екіншіден, жақсылық жасасаң, сен оның сауабын аласың деген екен. Ал үшіншіден, мен үшін бір нанның өзі де отбасыма да жеткілікті деп айтқан екен. Төртіншіден болса, егер де маған Алла беріп тұрған затты қадірлемесем, Алла өкініп қалады деп ойлаймын депті. Сол себептен мен қатты қорқамын, осы 4 себепті мәңгілік сақтап жүремін деген екен. Солға ары қарай Атымтай Жомарт басқаларға көмектесуді жалғастырыпты. Ахмет Байтұрсынұлы «Қырық мысал». Ақынның бұл кітабы арқылы қалың ұйқыда жатқан қараңғы елге жар салып, олардың ой-санасын оятуға бар жігер қайратын, білімін жұмсайды. Ақынның әрбір аудармасының соңына өзінің негізгі ойын, айтайын деген түйінді мәселесін халқымыздың сол кездегі тұрмыс тіршілігіне, мінезіне, психологиясына сәйкес қосып отырған. Байтұрсынұлының екінші кітабы «Маса». Бұл кітапқа енген өлеңдерінде ақынның қараңғылық, надандық, шаруаға енжарлық, кәсіпке марғаулық сияқты кемшіліктерді сынады. Мен Нұртілеу Алина Ерланқызы, 6-шы сынып оқушысымын. Мен бүгін сіздерге Ыбырай Алтынсариннің «Аурудан аяған күштірек» әңгімесін оқығанымның түсінігін айтқым келеді. Яғни бұл жерде қандай да кез болмасын ананы ренжітпеу, жылатпауға үйретеді. Бір күні Сейіт деген бала жүгіріп келе жатып, абайсызда арбалымен соғысып қалады. Сол кезде аяғын сындырып алады екен. Сосын сол мәртеде жылап жатқанын анасы көріп, талып қалады екен. Сөйтіп ол анасының талып қалғанын көріп, аяғы ауырмағандай жүріп кетеді екен. Сосын одан келіп сынықшы кісі келіп сұрайды екен: "Аяғың ауырып тұрған жоқ па?" дейді екен. Сол кезде Сейіт анасының шығып кеткенін күтіп, сол анасы шығып кеткеннен кейін сынықшыға сыбырлап: "Менің аяғым өте қатты ауырып тұр, бірақ мен анамды ренжіткім, жылатқым келмейді" дейді. Яғни біз осы жерден де өзімізге көп білім аламыз десек те болады. Яғни осы жерде біз анамызды қандай да сәтте болмасын, яғни біз жараланып қалсақ та жылатпауға, ренжітпеуге тырысуымыз керек деп ойлаймын. Яғни сол мақсатта жазылған деп ойлаймын.